құлақтан күлі, бойдалар, жақсы әнмен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең, менше сүй. Басар Кәусәр, шөлімді басар Кәусәр.
кәусәр, шөлімді басар кәусәр. Шөлімді басар кәусәр, шөлімді басар кәусәр, болақ болса. Бәрекелі тамаша Бейбіт мырза, студияға жайғасыңыз. Алғыс білдіреміз. Дәл қазір орындалған әсем ән 2011 жылы жарық көрген. Ақын Марлен Көлбаевтың сөзіне жазылған Өмірсерік Араповтың әні «Ана» деп аталады. Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде «Өмір әні» бағдарламасы. Біз бүгінгі студиямызға қонаққа келіп отырған, дәл қазіргі орындалған, шырқалған «Ана» деп аталатын әннің авторлары бүгін біздің студиямызда қонақта. Сөзін жазған Алматы облыстық мәдениет басқармасының басшысы Марлен Көлбаев және де сазгер Өмірсерік Арапов. Қош келдіңіздер. Қалдарыңыз, көңіл күйлеріңіз қалай? Мынандай өлең тыңдап, бірден кішкене көңіліңіз босап отыр, талай сағыныш. Әр нәрсе еске түсіп дейсіз ғой. Негізі осы өлеңді естіген сайын кішкене көңіліңіз босап, өткенді ойлап, анамызды еске түсіп, кәдімгідей бір түсініксіз сезімде болып қаламын да. Мынандай жолдар бар да, арғы әлем сізге мәңгі тұрақ болсын. Анашым барған жерің жұмақ болсын деп өрлет сөздеріңіз. Жалпы бұл ән жүректі тербейді, сыздатады. Қалай шықты? Қалай дүниеге келді? Тарихынан бастайықшы әңгімізді. Мен анам екі мың жылы дүниеден қайтты, 47 жасында ерте қайтыс болды. Енді сәл ойыңызды жинақтап алыңыз. Сіз айта беріңіз. Енді мұндай өлеңді біздің анаға арнап осындай өлең жазу деген оңай емес. Қаншама ақындар, композиторлар жырлап, өлеңдерін жазып, әндерін шығарып кетті. Бұл ана осындай баласын осындай дүниеге әкеп, осындай жарық дүниені сыйлады. Түн ұйқысын төрт бөліп, барлық жағынан баласын тәрбиелеп, өсіріп, ана деген қандай дейсіз ғой, иә? Мысалға, Марлен ағамыз ерінің жасына келіп жатыр, әлі де жүрегін тебірентіп жатыр осы дәл қазір әнді тыңдап. Бұл анаң қасында жүрсе, анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды дейді ғой. Анаңның әрине тірі жүрген жақсы ғой. Өмірден ерте өткеннен кейін ана жаңағы сіз айтқан қайырмасында өзінің не балаларының немерелерін қызығын көрмей кетті ғой. Сол қайырмасында өзінің баласы жаңағы өлеңді жаңағы сондай қайғырып тұрып жазады ғой өлеңді. Жаңағы тілек ретінде кеткен ғой қайырмасы сондай. Анасына о дүниеде де осындай жақсылық тілеп. Енді ана деген енді бұл үлкен қасиетті ұғым ғой бәрі. Ана бір қолымен бесік тербетсе, екінші қолымен әлем тербетеді дейді ғой. Бәрекелді, мен енді осы ән қалай жазылды, қашан туындады, өзіңіздің аузыңыздан естейікші? Енді сол анамыз ерте қайтты 2000 жылы, 17 қаңтарда. Сол көп ауырып
емханада, больницада қайтыс болды. Сосын енді ана қазақтың салт дәстүрі бойынша қайтыс болған күні жыл сайын жаңа шек беріп, құдай тамағын таратып сүйіп жүрдік, бірақ сонда да көңіл толмайды да. Соны осы 2005 жылы қайтыс боларына біз Аққу Арман деген анам туралы естелік кітап жазып шығардық. Бәрібір сондай бір ішке толмайтын, бір орын толмайтын бір кішкентай бір не болды, түсініксіз жағдай. Ене, есімізден кетпейді жаңағы. Иә, анадан айырылу оңай емес ешкімге де. Соны бір ой келіп, осы бауырларымыз бәріміз осы қайтыс болған күнде малдайық таратардың алдында жиналып отырған кезде сөзден сөз шығарып, бір есте қалатын бірдеңке жасайық деп. Соны ойлап отырсақ, анамыз 47 жыл өмір сүрді, 47 жылдың ішінде бір лезде туған күнін жасамаппыз. Енді бәріміз кішкентай болдық. Бәріміз бала болдық, бір туған күнін тойлап, бір мамамыздың көңіл көтеріп жүрген бір есімізде жоқ. Елеп ескермей қалдық дейсіз ғой, иә? Бұл өкінішіңіз ғой. Иә. Содан сол туған күні өз 4-ші наурыз. Онда давайте туған күнін тойлайық. Енді өліп қалған екен қалай тойлайсың деп тағы да сұрақтар туындады. Сол қазақта жақсы сөз бар ғой, әкең өлсе де әкеңді көз көрген өлмесін деп. Сол анамыздың құрбылары бар, ауылдың тұрғындары бар, анамыз танитын ауыл адамдары бар. Соларды құрметтейік, сол анамыздың туған күнінде бір концерт берейік, сосын артынан кейін бір балық-байлық таратайық. Соның жаңа келген қақаз 4-ші наурыз, 8-ші наурызға қарсы ғой әйелдер күні. Сонда анамыздың құрбыларын құттықтайық, бір сыйлық берейік. 8-ші наурыз қарсаңында? Иә, 8-ші наурызбен байланыстырып деп солай сол жерде жоспар құрылып, сол 2005 жылы әлесінде сол беретін болып келістік. Біз солай бердік. Одан да қызық болсын деп енді құрбылай анамыздың құрбысы демей бір номинация ойлап табайық деп. Енді қазақтың келі саны 7 болғаннан кейін 7 номинация ойлап шығардық. Жаңа қарт ана, көп балалы ана, ұстаз ана мысалы ауылда. Сосын ананың ерен еңбегі үшін, ол енді ауылдағы аналар поляға барып жаңа жаздың күні поляда жұмыс жасайды. Жаңа сиыр сауат мысалы аналардың, ауылдағы аналардың еңбегі өте ауыр. Иә, құрметті тек өзіңіздің анаңызға ғана емес, барша аналардың құрметіне осылай өзіңіз номинация құрбылары, ананың ішінде де, мынаның ішінде де сол бар, сондай 7 номинация. Сосын ауылда енді тек қана қазақтар тұрмайды, басқа орыс, кәріс, басқа ұлттар тұрады. Сосын жаңа туысқан ел анасына құрметтеп, басқа ұлт анасына нетіп, сосын мына ұлағатты келін мысалы өз отбасына да ата енесіне де қарап үйінде жұмысын шаруасын істеп жатқан келіндер бар ғой ауылда, үлгі бола алатын ұлағатты келін. Сосын өнегелі ұрпақ деп, ол енді мына мектеп бітіріп жатқан қыз балалар, жаңағы сабағын жақсы оқиды, тәртібі дұрыс, үйінде де жаңағы анасына көмектесіп жүрген, жастарды да қамтып өттіңіздер ғой, иә? Сонда осы 7 номинация бойынша жаңа дипломдар жасап әкеміз қол қояды сол дипломға. Бірақ осы анамыздың туған күнінің алдында бір 2-7 бұрын мен барам, немесе бауырым барады, әйтеуір біреуіміз барамыз. Ұйымдастырасыздар ма? Ауылдың ақсақалдарына барып жаңа осы 7 номинацияға кімді ұсынатындарын сұрап аламыз. Олар өздері жиналып айтады, мына номинацияға мына кісілер барады деп. Бұл енді жылдағы дәстүрге айналған не ғой, иә? Қазір концерт беруіңіз, құдай бұйыртса, биыл осы 15-ші рет өтеді ғой. 15-ші рет. Бәрекелді. Ендеше Марлен аға, сөзіңіз аузыңызда. Дәл қазір біз сіздің анаңыз қандай жан болды, сол кісінің туралы кішкене сюжет көріп алайық, кейін әңгімемізді жалғастыратын боламыз. Жақсы. Есімізге ала отырайық. Сәуле Кәріпбайқызы Қаратал ауданы Жаңаталап ауылында 1952 жылы 4-ші наурызда дүниеге келген. Тірі болса биыл 68 жасқа толар еді, орнында бар оңалар деген. Қайтыс болғанына 20 жыл өтсе де
артында қалған ұл қыздары, ұрпағы мен ауылдастары жыл сайын еске алып тұрады. Бұл оның жаны жақсылық пен шуаққа, көңілі мейірімге толы жақсы адам болғанының нышаны деп білеміз. Саналы ғұмырын бала оқытуға арнап, ұлағатты ұстаз болған анамызды қызметтестері бүгінде сағына еске алады. Бірге мектеп істедік, төбінгі класта істедім мен, ол да жаңағы мен ауырып қалсам, менің орныма сабақ беріп жүрді. Енді келін бе болса ауылға түсті, содан жаңағы ата-енесі де жақсы кісілер болатын, олардың бір шайқасы ұрысып жатқанын көрген жоқпын. Сәулемен қапасы сөйтті деген тағы да естігем жоқ екен. Келсе күліп жайдарлап, қалыңыз қалай деп күліп тұрғаннан басқа ешқандай жамансылығын көрген жоқ екен. Жазмыштан озмыш жоқ. Бүгінде Сәуле ананың құрсағынан тараған ұрпақ мәуелі бәйтеректей өсіп өніп келеді. Тәубә. Балалары сан саланың кәсіби мамандары, елге құрметті беделді азаматтар. Бұл да болса текті ата мен ананың 62 тамырынан нәр алғандықтың белгісі. Ана үшін бақыт та сол, ұрпағының саналы өмір сүргені. Жаныңыз пейіште шалқысын, Сәуле Кәріпбайқызы. Бәрекелді, анаңыздың қандай жан екенін және жаңағы сюжетте де қызметтес әріптесі айтып жатыр ғой енді. Дәл қазір бүгін біздің студиямызға да Сәуле апамыздың көзін көрген қызметтес құрбы достары келіп отыр екен. Ол кісілердің де бірер ауыз пікірін біліп алсақ. Енді Сәуле апамызды бізде сағына еске аламыз. Ол кісі өзі сондай бір ұйымдастыру қабілеті бар, халық адамға сондай бір өте етене жақын адам болды. Енді қазір жылда өзі ұрпақтары, ұлдары, үш ұлы, екі қызы бар. Бесеуі биыл 15 жыл деп отыр ғой, жылда 8 мартқа қарсы анасының туған күнінде концерт ұйымдастырады. Бүкіл ауылдың әйел адамдары, аналары, қыздары бәрі сол концертке қатысып, сол 8 мартқа қарсы көп еске аламыз дейсіз. Құрметке бөленеді. Сәуле апамызды еске алатын болсақ, ол кісі менің өзім сол ауылға 91 жыл келген. Сәуле апаммен сол 8-9 жыл бірге ауылдас болдық. Мына жолдасыммен бірге бір мектепте істеді. Бізге ақыл кеңесін, жас семьямыз ақыл кеңесін беріп отыратын. Арасында біз кішкене бір-бірімізбен ұрысып қалсақ, бізге ұрысып қоятын. Сендер қазірден ұрсасыңдар деп. Енді ол ақылдық кеңес, аналық кеңес қой. Қазір мына балдарға айтатыным ұрпақтарына. Ер адам қанша дегенменде түздің адамы. Ал қанша біз ақылмен тәрбиелесек те, негізгі тәрбие анасынан алады. Баланың қайсы болса да анаға жақын болады. Анаға деген сағыныш бәрімізде де бар. Мысалы, мен де анамнан айырылған. Ананың ана туралы өлеңдер болса, менде көзімізге жас кетіп, біраз мұңайып қаламыз. Осы ұрпақтарына, Сәуле апамыздың ұрпақтарына рахмет. Осыдан бізде үлкен болсақ та, осы балдарынан бізде өнеге аламыз, үлгі аламыз. Сол. Рахмет. Екеуміз бір ауылға бір уақытта келін болып түскенбіз. Содан бері балаларымыз бен балалар жасты араласып, осы 5 баланың анасы, мен де 5 баланың анасымын. Сондықтан тек қана сәлден жақсы жағын ғана ойлаймын. Жақсы жағы көп болды. Үлкенге мейірімді, кішіге мейірімді, үлкенге сонда өзінің жақсы жағынан ғана көрінді. Енді мен ойлаймын, сол өзінің аналық сезімі артында қалған балаларға дарып жатыр. Мен бір жағы қатты өзімді сезінетін, сол өзінің берген тәрбиесінен алған балалар міне оқып жатыр, үлгілі семья болып жатыр. Барлығы сол анасының құрметіне жаңа айтып жатыр ғой, неше түрлі шаралар орындалып жатыр. Соның өзінде Сәуленің өзінің жақсы екенін білдіріп, осы ауылға сыйлы екенін білдіріп, жолдас обалардың алдында беделді екенін білдіретін мен солай деп түсінемін. Бәрекелді. Бағдарламада жаңа әннің мазмұнына қарасақ, бұл оңайлықпен тумаған дүние екенін көріп отырмыз ғой. Шынайы дүниеден, шынайы іштегі сағыныштан туған ән.
Мен бұл жерде Сәулепайдың бірге істеген әріптес ретінде айтып кететін болсам, жалпы бір сәтте балаларының тәрбиесіне, балаларының болашағына көңіл бөлмеген ана емес. Күнделікті таңертең келген уақытта осы балаларын қайда жүр, оқуы не болып жатыр, осы бес баланы жеткізсем, бес баланы өсірсем, білім алса екен деген сондай алдындағы сондай бір мақсатпен өмір сүрген сондай бір қадірлі ана деп білемін. Жаңа айтып отыр ғой, жастарға да айтатын, балаларыңды оқытыңдар, балаларың дұрыс тәрбиелеңдер, ертең сендердің жемістерің бала дейтін. Сондықтан да міне мен осы көлбектер отбасының осы Қанабек ауылында міне жаңа біраз айтып жатыр ғой әңгімелер, Қанабек ауылында үлгі тұтар отбасы деп айта алар едім. Өйткені ана көрмеген қызығын ұрпақтары дұрыс қабылдап, бәрі жан жақты білімді азамат болды. Міне ауылға үлгі тұтатындай жаңағыдай анасының құрметіне қарсы 4-ші наурызға туған күніне қарсы ауылды бір сондай бірге көргендері, көз көргендер бір сондай марқайып қаламыз. Яғни ол артындағы ұрпақтарының анасына деген құрметі деп білемін. Болашақ кейде өзіміз ұстаздар балаларға айтамыз, осы міне осы отбасы сияқты балалар ертең сендер де жан жаққа кеткен кезде осындай ауылға келіп аналарыңа Құран бағыштап көзі көргендермен жаңа ой бөлісіп жаңағы номинацияның өзі қандай марқайтып жібереді. Міне үлкендермен үнемі тығыз байланыста болып анаға деген құрметті балаларға осы отбасынан алса деп ойлаймын. Сондықтан да апайымыздың отбасына көлбектер отбасына міне қазір шаңырақтың кезі аға отыр, бес баланы үйіртіп барлығы жан салада өсіп өніп отыр. Енді апаның тәтеміздің көрмеген жақсылығын осы балалар көрсін, ұрпағы көрсін, өнеге болатындай шаралар ұзақ болады деп ойлаймын. Сондықтан да өте құрмет жасауға болады. Рахмет көп-көп, алғыс білдіреміз. Сіздердің де ғұмыр жастарыңыз ұзақ, бала шағаларыңыздың қуаныш қызығын көре беріңіздер деп тілек білдіреміз. Ал Марлен мырза, қайтадан әнге оралайықшы. Жалпы бұл ән 2011 жылы жазылды деп жатырмыз. Қалай туындады, қанша уақытта жазып аяқтадыңыз, сол төңірегінде әңгімемізді өрбітейікші. Енді біз сол 2005 жылдан бастап жылда концерт береміз ғой. Жылда береміз, жылда бір өзгеше бір монотон емес, а бір өзгешеліктер енгізгіміз келеді. Көңіл толмаушылық қой. Иә. Сон бір осы 2011 жылы концерт бердік, бірақ өзім көңілімнен шықпады ана концерт. Сосын сол концерттен қайтып жатқан кезде өзім осы өлең, анам туралы өлең жазам деп өзім бір сонда шешімге келдім. Ол көп кенеткен жоқ, сол көп ойлағаннан ба, әйтеуір бір отырған кезде осы өзінен өзі келген сияқты болды мына сөздер. Сосын қағазға түртіп алып оны сосын бір жеттен кейін қайтадан алып өңдеп, әйтеуір сөзін шығарғаннан кейін мына Данияр Арапов деген бізде жас композитор бар, сол Даниярға бардым, мынаған ән шығару керек деп. Соны Данияра сөзін оқып, ой аға мынау ауыр өлең екен, мен мұндай шығарып көрмеп едім, жоқ мен сені шығарып көр, енді бірдеңке қылып шығару керек, мына өлең тыңдаған кезде ана жүрекке жету керек деген сондай тұғырда шығару керек деп айтқам. Содан бір күн Данияр айтады, мен папам да жазыпты, менікі былай шығып тұр енді, бірақ әкем де осылай шығарды деп мына өмір серік аға. Соны қайсысын өзіңіз қалайсыз деп соны екеуін де тыңдадым ғой. Енді Даниярдікі кішкене бері мына жастарға арналған кішкене бір аса көңілмен шықпады енді, шынын айту керек. Заманауи жазып берді ғой енді иә сізге. Ал өмір серік ағаңыкін тыңдап едім, жан жерде кәдімгідей бір керемет әсер қалдырды. Сразу аға давай осының аяғына шейін шығарыңыз деп, бұл кісі осы көктемде осы өмір серік ағаға табысадым, күзде берді ғой. Біраз уақыт ұстап қалды десеңізші, иә әйтеуір білемін, күздің кезі ана ән дайын болды, аранжировка сондай жасадық. Сосын айттым, ой аға алты ай жасадыңыздар ма? Сонда звондаймын ғой, дайын болды ма? Жоқ, піспей жатыр, піспей жатыр деп. Сол жарты жыл пісіріп жүріп шығарды енді. Не себеп аға, алты ай бойы, жарты жыл бойы өзіңізде ұстауыңызға не себеп? Ол былай ғой, мына көптеген композиторлар, ақындар өлең жазып, қаншама батыр аналарымызға
Мысалы, жақсы келді сейіліп, ана туралы баладан жазып кетті. Балада стильмен шықты. Одан кейін Роза Рымбаева орындаған Әлия Сейдолла Байтерек жазды. Бұның бәрі патриоттық ән ғой, анаға деген құрмет. Енді бұл ән шығару оңай емес. Мына осы Талдықорған қаласында Жаскелен Қалиев атындағы көше бар. Мен 2008-де сол университетте жұмыс жасап жүргенде маған жаңа кітабын әкеп берді жолдасы, жұбайы Сафора апай. Ақ қалат киген абзал жан. Жаңа сол кітапты оқып отырып, ішінен ақ қалат киген абзал жан деген жаңа өлең тауып алдым. Содан жыл сайын бір рет звондап қояды маған. Ән шықты ма, ән шықты ма. Содан 10 жыл жүрді. Содан 2017 жылы, 2007 жылы алғам, 2017 жылы бір 4-5 айға қалғанда ән шығармашылық 60-қа толып отырым, шығар өзінен өз ана басында жүрген ғой, әбден пісіп жетіліп, содан сол ақ қалат деген абзалжан шығарып бердім. Енді Марлен бауырыма өлеңіне жаңағы осындай маған бірінші айтып берді, ол өте терең мағыналы сөздері оқыдым да, ай, мынау былай болмайды, бұл жаңағы жай вальс немесе жеңіл болмайды, өткен сөздері ауыр екен. Ар ойлан, бер ойлан, басымнан куплетпен қайырма шықпайды, қайырмасы шықпайды. Өткен қайырма деген қайырмада уже балаларының жаңағы осындай тәрбиелеп жеткен несі, өздерінің тілектері сол анасына жету керек. Мына үш куплетте қайырмасы жауап беріп отыр. Сон терең ойланып, бұны енді балада стильмен шығару керек, соны жылатып. Мысалы, ана жақсы келді сейіліп, ана туралы балада соны стилін алып, осы баладамен шығарсам қалай болады деп. Одан бір күні осылай келе жатқанда өзінен өзі ойым басыма келді музыка. Пианиноға отыра қалдым да, жаңағы осылай ар-бер ырғап, бұжып. Өз сөзін оқып отырғанда адаммен адам сөйлесіп отырған сияқты, сөзін оқып отырып, өзім көзіме жас кеп жылап отырып, шешем тірі әнім шығарып, шешеме тыңдатып ем, көзіне жас алды. Шешем 35-ші жылға. Ән солай туындады енді, содан өте түрделі мағыналы сөздер. Яғни сізге шабыт аса оңай келмейді дейсіз ғой, иә? Келмейді, әбден қайнап, пісіп жетіледі, сол кездеген ән шығады. Яғни сіздің әніңізді шығарған анаңыз бірінші тыңдады ғой, иә? Анам тыңдады бірінші. Қандай әсерін айтты өзінің? Пікірімен бөлісті ма? Пікірімен бөлісті. Оның алдында сол 2008-де «Оңа жылда келер жылқысым» деген әнімді тыңдаған. Ол да балада стилімен шыққан болатын. «Мәншік тұрсын қайзына» деген әнші орындаған филармонияны. Сонда келіп, көзіне жас алып кеп, жаңағы «Мәншіктің» бетіне сүйіп қолын алған шешем. Енді сол шешемде сол 2016 жылы қайтыс болды. Енді ана деген тірі жүрсе балаларының қызықтарын көріп, немере шөбереге жетіп, марқайып отырар еді ғой. Марлен аға, ана тақырыбындағы басқа да өлеңдеріңіз болмаса, әуен жаздырған әндеріңіз бар ма, әлде осы жалғыз ән бе? Былай, қара өлең сияқты жаздырған өлеңдер бар. Қандай тақырыптарға қалам тербейсіз жалпы? Негізгі... Өлеңдеріңіз көп пе жалпы? Енді біраз бар енді. Екі кітап шықты. Қай уақыттан бері жазып келесіз? Қара өлең. Енді мен мектепте оқығанда біраз жазып тұрып қоятын. Абылай нақты өлең жазуға 2011 жылдан бастап кірістім. Нақты кірістіңіз, иә? Иә, 2011 жылы осы көктемнен бастап қазіргі күнге дейін жазып келемін. Сіздің өлең жазуыңызға анаңыздың ерте өмірден қайтқаны себеп болды ма, әлде шабыт солай келді ме сізге? Енді ол да бар ол себепте, бірақ себеп басқа себеп болды. Жақсы, енді бүгін бағдарламамызға келіп отырсыз, өзіңіздің бір өлеңіңізден оқып берсеңіз, сізге қолқа салсақ, қандай өлең оқып бере аласыз? Мен өзіммен арнайы алып келгем, мына бір сезім бар деген. Көбінесе қайта қандай тақырыптарды қалам тербейсіз аға? Менде енді махаббат жайлы, сосын ана жайлы. Ақынның туындыларының ішінде міндетті түрде махаббат жайлы болады дейсіз ғой. Мына өлең жазуда махаббат жайлы жазған кішкене жеңілірек сияқты. Сосын патриот
өлеңдер бар айтылып жүрген. Отан тәуелсіздік. Отан туралы сосын біздің осы Жетісу жерінен шыққан Айдын Айымбетов ұшқыш космосқа ұшып келді ғой. Ұшып келген кезде біз Талдықорғанда күтетін болдық. Ол кезде мен қала әкімінің орынбасары болып жүрдім. Сонда сол кездесуге мен сол Айдын туралы өлең жазғам. Әнін де шығарып, жаңағы әнін өзіңіз жаздыңыз ба? Әнін де өзім жаздым. Енді ол кішкене мынадай марш ретінде болды. Как раз сол Айдын Айымбетов күткен кезде сол Айдынның ең бірінші жазылған өлеңі деп сол өлең айтылған болатын. Ой, бәрекелді. Бұл кісі тәуелсіз елім деген өлең жазып. Осыдан кейін шабыт пайда бола бастады. Бұл кісі түрлі әндерді неге келе бастады дейсіз? Кәдімгі жұмыла кірісті өлең жазуға. Бәрекелді. Ана бір ән туғаннан кейін керемет өткен сағыныш ар жағында махаббат жайында көп ана айтайын деген тәуелсіз елім. Талдықорған жайлақ, енді бәрі патриот қой. Талдықорған Жетісудың қаласы деген өлеңіне мен ән шығардым. Дұрыс айтасыз. Естрадный вариант. Бәрекелді, рахмет. Енді өзіңіз бір өлең жолдарын оқып берсеңіз, жаныңызға жақын. Енді мына кітаптың аты өзі «Бір сезім бар» деп аталады. Сол «Бір сезім бар» деген өлең бар, соны оқып берейін. Бәрекелді. «Бір сезім бар» жүректі мазалаған, «Бір сезім бар» жанымды жазалаған. «Бір сезім бар» бұлақтай сыңғыр қағып, менің кірбің көңілімді тазалаған. Бір сезім бар ұқсайтын нұрлы күнге, бір сезім бар жұлдыздай жанған түнде. Бір сезім бар жайықтың толқынындай арнасынан бұзып жарып аққан бірге. Бір сезім бар арайлы атқан таңдай, бір сезім бар жүрекке жаққан шамдай. Бір сезім бар мөлдір тау суындай ішкен сайын тұратын құмарғанбай. Бір сезім бар көңілге нұр жаудырған, бір сезім бар басымнан бұлт аудырған. Бір сезім бар қош жүрек кезіккенде гүлге айналып тырқадан мың құлпырған. Бір сезім бар ақ тілек ақ армандай, бір сезім бар тек нұрдан жаралғандай. Бір сезім бар қуанышқан қауышқан сағынысып алыс-алыс арманнан оралғандай. Бір сезім бар шыңдаған шабытымды, бір сезім бар түзеген бағытымды. Бір сезім бар өзіңді елестеткен ғашықтардың қыдырар бағысынды. Бір сезім бар өзіңді қия алмайтын, оңашада отырып қиялдайтын. Бір сезім бар толқындай жарды соққан, асауланып арнасына сия алмайтын. Бір сезім бар өзіңді әңге қосқан, бір сезім бар сағынып алдан тосқан. Бір сезім бар ғасырлар керуенінде өшпестей боп қалатын мәңгі дастан. Әдетте біз автордың жаңағы өзінің өлеңін туындысын оқып беріп жатқанын көп естімейміз. Көп. Енді бұл бір сезім бар. Ол қандай сезім? Кімге деген сезім? Енді адам тірі болғаннан кейін жүрегі қағып тұрғаннан кейін мысалы отанға деген сезім болады. Сүйген жарына деген, анасына деген, әкесіне деген, бала шағасына деген, жақындарына деген сезім болады. Мұнда бұл да бір сезім бар, бірақ сол сезім не сезім екен білмеймін де. Жаңа өзі өлеңде де айтты ғой. Адам болғаннан кейін әр нәрсені сезеді ғой. Көңіл толқығаннан кейін әйтеуір бір сезім пайда болады. Ғашықтық сезім де бар деген сияқты. Бәлкім ол шабыттың сезімі болар. Иә. Бәрекелді, қалаңыз қарыңыз болсын. Ал жаңа сіз сұрадыңыз ғой, тағы қандай. Мен осы өлеңді, жаңа анам туралы осы өлеңді тыңдасам кәдімгідей көңілім бұзылып бір сондай неде боламын. Сосын енді осындай қайғылы өлең жазбайыншы. Мысалы мен анамнан ерте айырылсам да басқалары ерте айырылмасын деп сондай бір оймен жазған бір өлең бар. Ол тоже ана туралы. Ән Гүлнұр Нұрасылова деген қарындасым шығарған. Өзі орындайды сол өлеңді. Енді ол кісі бүгін келе алмады. Мен ол кісіге айтып едім, командировкада жүр екен. Негізі ол енді ана туралы, аналардың жаңағы марқайып жүруі туралы, аналардың көңілі туралы, сосын балаларының аналарын ренжітпей қайта аналарына көңіл бөлу туралы, сосын жаңағы балаларды жігерлендіру мақсатында жазылған. Балаларды жігерлендіру, аналарына көңіл бөлу туралы сондай бір рух беретін сондай тақырыпта шыққан өлең бар. Бәрекелді. Сосын қара өлеңдер бар ана туралы. Сосын қазір есіме түсіп отыр да, жаңа отан туралы, жер, туған жер туралы, тіл туралы. Ана тақырыбына, басым бөлігі ана тақырыбына көңіл бөлген екенсіз, иә? Ана туралы әлде жазып келе жатырсыз. Ана туралылар бар көп, иә. Бәрекелді, тамаша.
Мәлен ағайынды, дәл осы орайда кішкене бір балалық шаққа саяхат жасап өтекші. Қандай бала болдыңыз? Бұзық болдыңыз ба? Анаңыздан таяқ жеп көрдіңіз бе? Мен енді мектепте жақсы оқыдым негіз. Бірақ ауылда бұзықтарын алдым отырдым. Енді шындықты айту керек, өтірік айтайын. Шындықты айтыңыз. Анамның құрбылар отыр ғой, бұзықтың бұзығы болдым. Мұнда күлім қан төгіп отыр. Өтірік айтуға болмайды, ауылдастарыңыз отыр ғой. Жоқ, бұзық баладан нағыз тәрбиелі бала шығады. Өткені қазір көріп отырмыз ғой, өмірде солай ғой. Бұзық балалар жас кезімізде кім бұзық болмайды? Бәріміз ойнап, а кейін уже қандай сабаққа жақсы көңіл бөлген. Анамның құрбысы отыр, Күлімхан тәте. Жаңа мамам екеуі бірге келін болып түстік деді ғой ауылға. Көрші ауылда, көрші көшеде тұрады. Ана көктемде алма піседі ғой. Өзіміздің үйдегі алманы жесек, әкеміз ұрсады көкте жедім деп. Сонда осы Күлімхан тәтелер. Бірге ұрлап жейтінсіз бе? Иә, бақшасына өтіп, бір есімде бір мүшікке алма жинап, ұрлап отырмын ғой енді. Көп құрлап алдық жаңа. Қасында інім бар. Өзіміз ішіміз тойдырып алмаға жаңа. Белиналиф деген алма бар, тәтті алма да бұл. Сон бұл кісінің терезін қағып, ей сатқақтар деп. Сон жаңа қашайық десек жаңа мүшігіміз көтере алмаймыз. Сүйретейік десек, жаңа әрең дегенде сүйретіп барадым. Сон інім айтады да, ей мынау ауыр деп, ей сен көтер деп өзім қашып кеттім. Үйге алып кел деп. Енді бала болғаннан кейін кішкене сондай кішкене бұзықшау болып өстік. Бірақ әскерге барғаннан кейін 360 градус мен әскер тәрбиеледі деп айта аламын. Өзгердіңіз бе? Иә, 360 градусқа өзгеріп. Енді ауылдың адамдары отыр ғой. Мен әскерге дейін қандай болдым, әскерден кейін қандаймын, ол екі түрлі мәрленді. Бұрынғы мәрлен мен қазіргі мәрлен бірдей емес деп. Дұрыс. Бүгінде енді өзіңіз қандай әкесіз? Мен енді өзімді мынандай әкемін деп айта алмаймын, одан да ауылдың адамдары. Қаталсыз ба? Балаларыма қаталмын, тәрбиесіне қаталмын, дұрыс. Білімдеріне қаталмын. Жаңағы артық, мысалы кейбіреулер балаларын кішкентай кезінде бәдік сөз айтса, ой мынаны айт, мынаны айт деп жаңағы одан соң үйретіп отырады ғой. Мен бір нем, балаларым бір бәдік сөз айтпайды, менің көзімше по крайней мере айтпайды. Кішілері үлкендерін аға, әпке, көке деп өседі. Оны кез келген уақытта жаңа жүрсе сұрап білуге болады да балаларға. Сосын бәрін бір-біріне бауырмашылық қылдырып өсіремді. Себебі сендер міне бір-біріңе жақын, сендерсіңдер. Ең жақын сендер, бір-біріңе жақын сендерсіңдер. Ертең қандай күн болса да бір-біріңе, иә, бір-біріңе тіреу болып, бір-біріңе қолдау көрсетіп, бірінші сендер болуларың керек. Сонан кейін жаңа туған, туыс, жолдас, жоран. Но бірақ негізгі қазір міне сендер бір-бірлеріңмен осындай бір жұдырықтай болып өсуің керек деп оны балаларға айтып отырмын. Бәрекелді, анаңыздың қандай бір ерекше қасиетін атап өтер едіңіз? Сіз үшін ол кісі қандай жан? Ана кейбір балаларға ой мынау анасының баласы десе, жоқ мен әкемнің баласымын дейді ғой. Мен өйтпеймін. Мынау анасының баласы десе, қайта басқалармен емес, аналар әкесінің баласы, мен анамның баласымын деп сөйтіп сөйтіп не ойлаймын. Сіз анаңыздың баласы болдыңыз. Иә, мен ана орыстар мамышкин сыночек дейді, ол мағынада емес. Негізі анамның жаңа мінезі, жаңа айтып отыр ғой, ол кісінің бір ұйымдастырушылық қабілеті сондай бір керемет болған. Ауылда бір мереке болсын, мектепте болсын, мамам алдыңғы қатарда жаңа жылы балмаскарадта бір есімде қыстың күні суық, мен өзім Талдықорғаннан мысалы ауылға бардым. Ауылға барсам мамам балмаскарадқа шығайын деп отыр екен. Қарындасымды даярка қылып киіндіргенде өз үстіне осы бір жеті бұрын сойылған сиырдың терісі ғой, соны жауып апты, сиыр болып неге кетіп баратыр балмаскарадқа. Мынауың суық қой, ал ғой деп. Жоқ, бой бермейді, сол соңғы балмаскара деді сол мамамыз. Сөйтіп сиыр болып киініп барып қызық болсын деп. Өзі көңіл көтеріп кеткісі келген. Сондай елдің де көңілін көтеріп, елге де көңіл бөліп, жаңа Күміспек ағамыз айтып отыр ғой, бір
ұрысып қалсақ, күнспек ағаларымыз жас маман болып келген ауылға. Бұлардың әрқайсысын үйге шақырып, ақылын айтып, қиналсаңдар, міне үйлерің бар деп, ойлай беріңдер деп, осы жас мұғалімдердің бәрін қолдайтын, өз мұғалім болып жүрді. Көпшіл болған ғой енді ол. Иә, біреулер ұрысып қалды десе, солар татуластыруға асығатын. Ауыл енді кішкентай ауыл. Ағамыз айтып жатыр ғой. Кішкентай ауыл сондай бір қайтыс болғанда бүткіл ауыл енді қайғырды. Иә, өте қайғырды. Қиын болды, бізге әсіресе қиын болды, бірақ осы құрыларының арқасында біз сол анамыздың орнын жоқтатпаймыз. Орында бар, оңалар деген сөз бар ғой, ұрпағы өніп өсе берсін аға. Иә, сол туған күнде, мамаң туған күні құтты болсын деп бір звандап қалса, соның өзі бір анамыз тіріліп қасымызда жүргендей болып көрінеді. Иә, бәрекелді. Адам ұрпағымен мың жасайды дейді ғой, мың жасаңыздар енді. Аналарыңыздың көрмей кеткен қызығын лайым сіздер, әкеңіз көрсеттіңіз, әкелеріңізге көрсеттіңіздер деп тілек білдіреміз. Мен енді жаңа осы орайда отыр ғой, бізде студиямызда бейбіт ағамыз отыр. Ол кісімен де бірер ауыз сұхбаттасып алғым келіп тұр. Себебі әннің, бейбіт аға, әннің алғашқы орындаушысы Асылбек Тойлыбаев деп естіп жатырмыз, иә? Бүгіндері өзіңіз айтып жүрсіз әнді. Репертуарыңызға осы әнді қосуыңызға не себеп болды? Енді ана деген ұлы есімге талай дүние сиіп кетеді ғой. Біріншіден бұл әннің тағдыры менің өмір тағдырыма өте жақын ұқсайды. Енді ұқсайды дегеннен кейін кішігірім мағлұмат бере кетейін. Менің анам, ол кісі де мұғалім еді. Мені балабақшадан осы өнерге баулып, тәрбиелеп, сахнаға шығарды мектеп қабырғасында. 11 жыл бойы сабақ берді. Талай-талай үлкен аудандық, облыстық, тіпті қалалық деңгейдегі сахналарға дейін шығарып баулады. Сол бала кезде айтатын маған, сен халықтың ұлысың деп, сондай сенім артқан болатын. Сол мен айтатын бір, елімізде енді жаңадан тәуелсіздік алған кейін аяғына енді тұрып келеатқан мемлекет етіп, ауылдық жерлерде жағдай да жаманша керемет емес. Сонда мен айтатын, ана, мен оқуға түссем, сіздерді қинамай өзім оқимын деп мен бір уәде беріп еркелеп айтатынмын. Сон ана балалардың ішінде мені бір ерекше жақсы көретін секілді көрініп тұратын. Енді ана болғаннан кейін барлық баласын теңдей жақсы көретін шығар. Енді мен анамды ерекше жақсы көргеннен кейін сөйтіп есептейтінмін. Сон арман қуып 17-ге толып, сол арман жетелеп консерватория қабырғасын алып келдім. Оқуға енді түскен жылы анам араға шөй салмай қайтыс болып кетті. Сонда бұл енді баласы енді бәйгеге шапқанда үйінде отырып тақымын қысып отыратын, бір жағы балаға қалқан болатын тілекшісі тұға тілеп отыратын, анағы сол қалқан екке қас қағайырылған кезде мен үшін үлкен соққы болды. 18-ге енді толып отқан балайдым. Сол кездерде мен депрессияға ұшырадым. Мен өз еркім, мен консерватория қабырғасынан не шығам деп өтініш жаздым. Бір жылдай өлең айта алмай қалдым тіпті. Сол кездерде Қайрат Байбосын бағаларымыз бар, басқа кісілер айтты, бұл бала оқу керек. Анаңыздың аманатында орындауыңыз керек болды ғой енді ол кезде. Маған жеңілдік берді, баланы депрессиядан шығарайық, оқудан шығармайық, өтінішін қайтып алсын. Мен 2-3 мәрте жаздым. Қара сөзбен оқып берсеңіз қайда досым? Солайын. Өлеңді, қара сөзі. Жаңағы немді қабыл алды да, өтінішімді қабыл алмады. Кері қайтып, бір жылдан кейін
Мен әрең келдім өзім-өзім. Бір жылдан кейін ән айта бастадым енді. Енді жаңағы ананың аманаты бар. Сен халықтың ұлысың, халықтың алдына шығу керексің деп. Содан бұл тағдыр. Енді содан бері анамның аманатын арқалап барынша орындауға тырысып келемін. Аллаға шүкір, бүгінде халықтың ұлысыз. Енді қазір бірде бір сапарға шықты осы, гастрольдік сапар, өнердің сапары ғой. Сол Марлен Қапашұлымен келе жатып жаңа әнді тыңдадым. Сонда өлеңін тыңдап, сонда тағдырласа екенін көріп отырып, кішкене көңілім мұңайып қалды. Сонда айттым, осы қолқа салдым. Осы әнді бір орындап көрсем қалай болады екен деп. Енді бұрындары Асылбек бауырымыздың орындағанын білеміз. Тамаша орындаған Асылбекте. Содан қол қасап, Арапов Данерға барып, әннің дауысын жазып, бүгінгі таңда орындап жүрген жайым бар. Қанша уақыт болды осы әнді орындап жүргеніңізге? Осы жақын арада ғана қол қалдым орындауды. Енді бұдан да басқа ана туралы әндер орындаған болатын. Тіпті өзімде бір-екі шумақ сөздер жазып соқ, депрессияда жүрген кезде. 18 жасында бір түрдақ шумақ қана ауылдан, қаладан ауылға келген кезде үй бір қаңырап тұрған сияқты да, қанша жерден әкең болсын, әкең бауырым болсын, әлгі жылулық жетіспейді сол кезде. Ана деген шамшырағы әр үйдің шамшырақшықсыз қараңғы қой жан күйін. Күйім сол шырақтан алау алғым достарым, шамшырақтан жылу алар жан күйін деп бір түрдақ ауыз өзім бір шығарып едім 18 жаста. Енді басқа да аналар туралы, басқа да жаңағы композиторлардың ана туралы әндерін айттым, бірақ ол әндерде жаңағы осы өмірде бар аналар, бақилық болмаған аналар жайында енді осы әнде нақты айтылады. Осы тұста студия қонақтары біздің көрермендеріміз өздерінің пікірімен бөліскісі келіп отыр екен, бірер ауыз тыңдап алайық. Бүгінгі өмір әні бізге өте бір үлкен сезімге бөледі. Бізде анамыз, менде ұстаз болған, мына жастарға айтарым, осындай ананы қошаметтеу, ол өте бір үлкен парыз. Енді бәрімізді анадан жаратылдық. Айналайын, бүгін мына студияға келіп отырған азаматтар осы облысымызды жаңа көркейтіп жүрген Мәрленменен, Өмірсерік қаншама әндеріменен халықты күйге әнге бөлеген композитор. Сондай-ақ бейбіт баламда тебіреніп, өз анасы туралы жастарға өзінің өнегелі үлгілі сезімін сездіріп отыр жастар айналайын. Ананы ұмытпайық. Сондай-ақ мына жерлестері келіп отыр, енді сіздерге де рахмет айтамыз. Осындай анадан бәріміз жаратылдық, ананы ұмытпайық. Өте бір үлкен әсер алдық айналайын. Екі жаңағы азаматтан барлықтарыңыз осындай ананы қошеметтеңіздер. Рахмет. Көп-көп рахмет. Мәрлен балам айтайын деп отырған, анаң үшін жүрегің ауырып, өстіп қысылып, сөйлей алмай отырған біздің жүрегіміз ауырып кетті. Сол сияқты бейбіт те айналайын, ана үшін ауырған жүректерімнен айналайын, аналарыңның әруағы разы болсын, өздерің жемістерің өрлей берсін, жақсылық көріңдер тек, жаманшылық болмасын, бала шағаларың қызығын көріңдер. Сол мен де анам жас кетті 61 жасында. Мен де сендер сияқты жаңағы өлең айтудан қалып, жүрегім ауырып, жылап еңіреген бір жылдай өмірім өткен солай. Әкем шешем десе, менің барлық байлығым әкем мен шешем болған. Бәрекелді. Сол сендерге тілейтінім, енді Құдай алдыларыңнан Құдай тек бақыт қана тілеймін. Мен сахна төрін бейбіт ағамызға ұсына отырып, сіздермен бүгінгі бағдарламада қоштасамын. Бүгін біздің студиямызда қонақта болған тамаша ана әнінің авторы, сөзін жазған Марлен Көлбаев келген болатын, және де сазгер Өмірсерік Арапов. Сондай-ақ бүгінгі біздің бағдарламаны әуенмен сүйемелдеген Аягөз Омарбаева қыздарыңыз. Құлақтан кіріп ойдалар әсем әндер өмір бесіктеріңізді тербей берсін. Жүздескенше. Көңіл күйіміз әрқашан көтеріңкі болсын, еш уақытта мұңаймайық деген ниетпен
сенің қорғышында деген тамаша бір әнді орындап бергім келіп отыр. Өлеңін жазған Жангелді Немеребаев, әні Шыңберген Сүлейменов бауырымыздікі. Қабыл алыңыздар, көңіліміз көтеріңкі болсын әр уақытта. Шаттанып, өмір тапқан